Құрметті тыңдаушылар, сіздердің назарларыңызға экономиканы жоспарлау және болжау пәні бойынша дәрістер ұсынылады. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Қазақстан Республикасындағы жоспарлау жүйесі. Қарастырылатын сұрақтар келесі: жоспарлар мен болжамдар көрсеткіштерінің жүйесі, экономиканы болжау және жоспарлау жүйесі. Экономиканың дамуын жоспарлар мен болжамдардың мазмұнымен айқындалатын көрсеткіштер жүйесі сипаттайды. Көрсеткіш экономикалық санаттың, үдерістің және құбылыстың сандық жағын көрсетеді. Көрсеткіштер құрамына нормативтер мен лимиттерді кіргізуге болады. Нормативтер – салыстырмалы түрдегі көрсеткіштер. Лимиттер – белгіленген нәтижеге жету үшін қажетті ресурстарды қолдануға болатын шекті мөлшерін көрсететін ресурстық көрсеткіштер. Экономикалық және әлеуметтік үдерістерді жоспарлау мен болжаудың көрсеткіштерінің негізгі бөлімдеріне келесілерді жатқызуға болады. Олар өндіріс көрсеткіштері, еңбек ресурстары, негізгі және айналмалы қорлар, инвестициялар, табиғи ресурстар, ғылыми-техникалық үрдіс, қаржы және ақша айналымы, әлеуметтік дамуы, халықтың өмір сүру деңгейі, сыртқы экономикалық қатынастар көрсеткіші. Экономиканы басқару деңгейіне байланысты макроэкономикалық көрсеткіштер аймақтық және салалық деп бөліп қарастырылады. Кейбір көрсеткіштер толассыз сипатта болады және де барлық деңгейлерде қолданылады. Мысал ретінде мына қоғамдық өндірістің тиімділік көрсеткіштері, қор қайтарылымы, қор сиымдылығы, еңбек өнімділігін айтуға болады. Басқа көрсеткіштер аймақтық және салалық ерекшеліктерді көрсетеді. Болжау мен жоспарлау көрсеткіштері статистикалық және есептік көрсеткіштермен тығыз байланысты. Сондықтан әдіснамалық жағынан бірыңғай және де салыстырмалылық болуы тиіс. Көрсеткіштер жүйесі кешенді болуы тиіс, яғни экономикада сондай-ақ әлеуметтікте үдерістердің дамуын көрсету керек. Қарап отырсақ, мына статистикалық мәліметтермен біз жұмыс жасаймыз. Статистикалық мәліметтерді біз 3 жыл, максимально 5-10 жыл қарастырамыз. Көрсеткіштердің табиғи және құндық болып бөлінуі еңбектің екі жақтама сипаттамасына және тауар ақша қатынастарынан туындайды. Көрсеткіштердің сандық және сапалық бөліп бөлінуі өндіріс көлемін және оның қарқындылығын сипаттау қажеттілігіне байланысты. Көрсеткіштер абсолютті, сондай-ақ салыстырмалы түрде есептелінеді. Біріншілері көрсеткіштердің сомалық абсолюттік көлемін сипаттайды, екіншілері өндірістің өсу және өсім қарқынына уақыт аралығында тиісті көрсеткіштердің динамикасына жалпы сипаттама береді. Экономиканың төменгі буының жоғары деңгеймен арасындағы байланыстар бекітілетін индикативті және есептік көрсеткіштер жүйесімен бейнелейді. Бекітілген көрсеткіштерге жоғары тұрған органдармен бекітіліп, төменгі тұрғандарға өнімді жеткізу немесе табиғи ресурстарды пайдалануға шектеу қою ретіндегі тапсырма түрінде жіберіліп көрсеткіштер жатады. Мемлекеттік тапсырыс экономиканы реттегіш ролін атқарады. Мемлекеттік тапсырысты қалыптастырғанда келесі қағидалар сақталуы тиіс. Оны конкурстық негіздеу орналастыру, тапсырысты орындауға ынталандыру, орындаушы мен тапсырыс беруші арасындағы өзара жауапкершілік болуы тиіс. Мемлекеттік тапсырысқа мемлекеттік қажеттілік үшін өнімнің маңызды түрлерінің жеткізілуі, жалпы мемлекеттік маңызы бар өндірістік қуаттар мен объектілерді іске қосу, жақын арада елеулі нәтиже бере алатын ғылым мен техниканың жетістіктерін ендіру
және маңызды мәселелерін шешу жөндегі ғылыми-техникалық бағдарламаларды жасау және іске асыруға тапсырмалар жатады. Мемлекеттік тапсырысты орындауға ынталандыру шараларына келесілерді жатқызуға болады. Жеңілдетілген несиелер, салықтарға және басқа да бюджетке төлемдерге жеңілдік беру, мақсатты субсидиялар мен дотациялар, орталықтандырылатын бөлінетін материалдық ресурстар және басқа да жеңілдіктермен басымдылықпен қамтамасыз ету. Индикативті көрсеткіштер ақпараттық сипатта болады. Олардың көмегімен мемлекеттік экономикалық саясат туралы шаруашылық жүргізуші субъектілерді ақпараттар алып отырады. Олар мына бизнес жоспар құру үшін негіз бола алады. Есептік көрсеткіштер көмекші сипатта болады. Нарықтық қатынастарға өткенде экономиканың төменгі буындарының іс-әрекеттеріндегі дербестіктің кеңеюіне байланысты бекітілетін көрсеткіштердің шеңбері құрт қысқарып, индикативті көрсеткіштердің ауқымы кеңейеді. Екінші сұрағымызға келетін болса, бұл экономиканы болжау және жоспарлау жүйесі, экономиканың даму стратегиясы мен тактикасын қалыптастыру үшін басқару деңгейлері мен уақыт аспектісі бойынша елдің және аймақтардың әлеуметтік экономикалық дамуының жеке және кешенді болжамдарын қамтитын болжамдар жүйесі құралады. Болжамдық есептеулер нәтижелері бойынша әлеуметтік экономикалық даму стратегиясының маңызды бағыттары анықталып, индикативті жоспарлар жасалады. Экономиканы мемлекеттік реттеу механизмі қалыптастырылады және негізгі реттегіштерінің параметрлері, бұларына мемлекеттік тапсырыс, бағалар, салықтар, жеңілдіктер, мемлекеттік инвестициялар, несиелер, сақтандыру қорлары және тағы сондай көрсеткіштер анықталады. Ауқымына қарай болжамдардың түрлері макроэкономикалық, салааралық және аймақаралық, халық шаруашылық кешендерінің даму болжамдары, салалық және аймақтық болжамдар, кәсіпорындардың, бірлестіктердің, жеке өндірістердің және өнімдердің болжамдарын жатқызуға болады. Уақыт аспектісіне байланысты ұзақ мерзімді, 5 және одан да көп жылдарға стратегиялық жоспарларды ұзақ мерзімге жатқызуға болады. Орта мерзімді 3-5 жыл аралығында, қысқа мерзімді 1 айдан 1 жылға дейін, оперативтік 1 апта, декада немесе 1 ай, жеке болжамдар жүйесі демографиялық, табиғи қорларды игеру және экологиялық болжамдар, ғылым мен техниканың даму болжамдары, әлеуметтік және экономикалық болжамдарды жатқызуға болады. Қоғамдық дамуының әр түрлі жақтарын сипаттайтын жекелеген болжамдар негізінде елдің және аймақтардың экономикалық және әлеуметтік дамуының кешенді болжамдары жасалады. Олар елдің ұзақ мерзімге дамуының негізгі бағыттарын анықтауға негіз болып табылады. Жоспарлардың құрамдас бөлігі ретінде маңызды әлеуметтік экономикалық, ғылыми-техникалық және экологиялық мәселелерді шешуге бағытталған мақсатты кешенді бағдарламалар құрылады. Назарларыңызға рахмет.